Қадірлі жамағат, өздеріңізге белгілі, осыдан біраз уақыт бұрын біз қазақ халқына және билік басындағы адамдарға арнап қазіргі мемлекеттік тілдің мүшкіл халін баяндап, содан шығар жолдарды ұсынып, арнайы ашық хат жолдағанбыз. Ол хат төңірегінде үлкен, республикамызда үлкен пікірсайысы болды. Халықтың барлығы негізінен бізді қолдады. Бірақ сол хатқа қол қойған кейбір азаматтардың өзі алғашында түсінбей теріс пікір білдірді. Бірақ ол хатта біз мынадай мәселені келтірген едік. Ата заңда мемлекеттік тіл қазақ тілі деп жазылған. Ал одан кейін бұл көп жыл кейін қосылған мәселе орыс тілі қазақ тілімен тең қолданады деген тіркес енгізілген. Бұл дұрыс емес еді. Өйткені себебі біз 1989 жылы 22 қыркүйекте қазақ тілін мемлекеттік тіл жасағанымызда ондай тіркес жоқ болатын. Бұл кейіннен қосылған тіркес. Ал енді орыс тілінің этносаралық тіл екендігіне, халықаралық тіл екендігіне ешкімнің дауы жоқ. Бірақ бір орыс тілді газеттер, өнекейін біздің кейбір шала қазақ туысқандарымыз, ойбай, бұлар бүкіл орыс халқына қарсы шығып жатыр, орыс тіліне қарсы шығып жатыр, орыс тілінің елімізде салтанат құруына қарсы шығып жатыр деген байбалам көтерді. Бұл әділетсіздік, бұл бізге қарсы жасалған шаруа еді. Бірақ осыны біздің көп азаматтарымыз кейін түсінді. Өйткені себебі 1989 жылы жаңа айттым ғой, ондай тіркес болмаған, бұл кейіннен қосылды. Және бұған мен парламентте жүрген кезде мәселе көтергем. Конституциялық кеңеске арнайы мәлімдеме жасағам. Конституциялық кеңес 2 күн бойы жиналыс өткізген осыған орай. Сөйтіп біздің шешімімізді дұрыс деп тапқан. Мынау тіркес негізінен дұрыс емес, бірақ бұл осылай тұрса да мемлекеттік тіл орыс тілі дегенді білдірмейді. Өйткені себебі жұрт екіге жарылып отыр. Өзіміздің шала қазақтарымыз өзінің ана тілін үйренуге құлықсыздық танытып жатыр. Себебі барлығының айтатыны мынау тіркесте орыс тілі қазақ тілімен тең қолданады, яғни мемлекет тілімен тең қолданады деп жазылған. Сондықтан бізде мемлекет тіл екеу деушілер көбейіп бара жатыр. Осыған орай біз өзіміздің пікірімізді білдірдік, және басқа да үлкен қадау мәселелерді алға қойдық. Міне барлық елдерде мемлекеттік тіл туралы заң бар. Бізде ғана жоқ. Себебі үлкен билік басындағылардың бірде-біреуі күні бүгінге дейін баласын, қызын, немересін қазақ балабақшасына, қазақ мектебіне берген жоқ. Өйткені себебі олар мынау Қазақстанды ұлтқа енгізуді бұрыннан жоспарлап қойған.
бұрыннан жоспарлап қойған. 1994 жылы осы шараны алға тартқан кезде біз үдіре қарсы шықтық, сонан кейін билік аяғын тартты. Осыдан 3 жыл бұрын бізді Қазақстандық ұлтқа ендірмекші болған кезде Қазақстан халқы ассамблеясы арқылы, ел бірлігі доктринасы арқылы, сонда біз үдіре қарсы шықтық. Аштық жарылауға тілек білдірдік. Бізбен бірге 4000-нан астам адам жататын болды. Міне содан билік аяғын тағы тартты. Міне осы сол кезеңде, мына осы төралқада тұрған жігіттердің көпшілігі азаматтық мінез танытып, басы мынау Әбдіжәміл Нұрпейісовтен бастап бізді қолдады. Сонымен сол Қазақстандық ұлттағы да кейінге шегерілді. Сөйтіп ел бірлігі доктринасынан Қазақстандық ұлтты түгелімен алып тастадық. Және Қазақстанның әрбір азаматы мемлекеттік тілді білу керек деген тіркес ендірдік. Сөйтіп оған президент қол қойды. Сөйтіп тұра бүгін кейін тағы да осы тілге қарсы қадамдар жасалуда. Ал енді өткенде билік тағы бір сөзінде айтып қалды, Қазақстандық ұлтты қайтадан ендіреміз деп. Қазақстандық ұлт бұл ұлтты жоюдың ең төте жолы. Мәселен, Қазақстандық ұлт өзінің негізін Американдық ұлттан алады. Егер сол кезде Қазақстандық ұлтқа енген кезде мен қазақпын, мен ұйғырмын, мен өзбекпін деп айтсаңыз, жауапқа тартыласыз. Өйткені себебі бәріміз бір боламыз, қазақ мектептері болмайды, ұйғыр мектептері болмайды, басқа да мектептері болмайды, тек қана түрлеріңіз ғана қалады. Сондықтан билік Қазақстандық ұлтқа ендіруге тағы да ниет етіп отыр. Сондықтан біз бұл мәселеге бірлесе қимылдамасақ, бәріміздің құнымыз көктейін айналады, ұлт жойылады. Міне сондықтан мынау бүгін біз биліктен арнайы рұқсат алдық. Сөйтіп осындай жиын өткізіп отырмыз. Су берсін. Кешіріңіздер, мен аузым кеуіп қалды. Ал енді бір мәселені айта кетейін. Былтыр біз осы жыл сайын мемлекеттік тілді қолдау акциясын өткізумен келеміз. Өткен жылы барлық жоғарғы оқу орындарына, мектептерге тапсырма берілді. Жастарды шығармаңдар, жастар бұл іске араласпасын, мемлекеттік тілді қолдау акциясына бармасын деген талаптар қойылды. Сөйтіп мүмкіндігінше былтыр бір 200-250 адам ғана жиналды. Ал енді биыл да солай тапсырма болмайтын деп өтініш жазады. Бізге Алматы әкімшілігі де уәде берді, басқа орындарда уәде берді. Бірақ сол үрдіс қайтадан басталды. Барлық жоғарғы оқу орындарына тапсырма берілген. Балаларды жібермеңдер. Студенттерге кім баратын, кім сол мемлекеттік тілді қолдау акциясына баратын болса, ол оқудан қуылады, жатақханадан шығады деген талаптар қойылған. Ал тіптен осы жаққа қарай жүретін автобустарға дейін тоқтатқан. Бұл не деген масқара? Сонда біз халыққа, мемлекетке қарсы шара жасайық деп жатырмыз ба? Сонда мемлекеттің өзінің қолынан келмей жатқан шаруаға араласып отырмыз ғой біз. Құдайдан қорықпай ма? Сондықтан біз мемлекеттік тілді, мемлекеттік тіл қоғамдық қозғалысы одан біраз уақыт бұрын шіріген жұмыртқа деген сыйлық шығарып едік. Енді сол сыйлықты халықаралық деңгейде кім қазақтың тіліне, ұлтына қарсы шықса, соған қарап, соған өзінің күш қайратын көрсетсе, сол адамдардың ең таңдауларына
бұдан былай жыл сайын шіріген жұмыртқа сыйлығын беріп отырамыз. Міне сол сыйлықты жақында жарияладық. Сол басы Ертісбаевтан бастап, президент Ертісбаевтан бастап кандидаттар ілінді, институттың оны ректорлары да ілінді. Содан кейін тағы да осы ұлтқа, тілге қарсы шығып жатқан адамдардың есімдері тұр. Солар бүкіл халықтық деңгейде үлкен талқылаудан өтеді. Сонда біздің мына баспасөз енді мынау Жас Алаш газеті, Жас Қазақ үні, Заман Қазақстан, тағы басқа да біздің мынау Дат газеті бар, содан кейін Қазақстан газеті бар. Солардың барлығы түгелдей осы мәселені әр санында талқылап отырады. Сөйтіп, біз өз ұлтына қарсы шыққан адамдардың барлығын судың бетіне шығаруымыз керек. Сөйтіп, олардың баласының баласына, немересіне, шөбересіне дейін кетеді. Және бұны біз халықаралық деңгейде жариялаймыз. Міне сондықтан, бауырлар, біз биліктегі біреудің орнына лайық деп отырған жоқпыз. Оны керегі де жоқ бізге. Біз бар болғаны ұлтымыздың тілін сақтауға жан салып жатырмыз. Мемлекеттік тілді қолдауға, мемлекеттік тілді қолдау қазақтың ғана емес, Қазақстандағы орыстың да, ұйғырдың да, өзбектің де, украинның да, немістің де міндеті. Өйткені мемлекеттік тіл біреу. Ал осыған немқұрайлық танытып отырудың бас себебі биліктің мемлекеттік тілге деген немқұрайды көзқарасы. Сондықтан енді мынау жерде бір қадау адамдарға сөз береміз. Ал енді бізде қазақта мынау сорымызға қарай былтыр мемлекеттік тілді қолдау акциясына 10 жазушы келіп қатысты, 10 жазушы. Ал содан кейін 2 күннен кейін Қазақстан жазушылар одағында дүрілдеген бір той өтті. Жазушылар одағының 75 жылдығы мерекеленді. Сонда 1000-нан астам жазушы шіреніп жүр. Жазушы, ғалым, әртүрлі жүйелі журналистер, баспасөздің бастықтары. Міне, ал енді сонда мемлекеттік тіл жойылса, олар кім болады? Кімге керек оны? Олар соны біле тұра көпшілігі столдың астында.